Қазанның үшінші жексенбісі орман шаруашылығы қызметкерлері күні. Осыған орай облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының ұйымдастыруымен Индер ауданы Есбол селосында сала қызметкерлерінің кәсіби мерекесі тұңғыш рет аталып өтті. Шара кезінде Индер орман және жануарлар дүниесін қорғау коммуналдық мемлекеттік мекемесінің жаңа ғимараты пайдалануға берілді. Облыстың барлық орманшыларын өткен жылғы елбасының жалпы қаулысымен жарлығымен бекітілген республика бойынша осы орман шаруашылығы күніменен құттықтаймын. Жалпы мынау Индер орман шаруашылығы мекемесі Атыраудағы мекемелердің ішіндегі өзінің мынау барлық сол талапқа сәйкестігіменен алдыңғы қатарда тұрған мекемелердің бірі. Жалпы биылғы жылы өткен жылдан бастап осы орман шаруашылығы мекемесіне облыс басшысы Нұрлан Асқарұлының тікелей тапсырмасымен үлкен қолдаулар келіп жатыр. Біздің қызметкерлерімізде арнайы материалдық техникалық базамен жарақтандырылды, киімдер алынып берілді. Бұның барлығы орманшыларға жалпы үлкен қолдау деп түсінеміз. Индер орман және жануарлар дүниесін қорғау мекемесі алғашында Батыс Қазақстан облысы Тайпақ ауданының орман шаруашылығынан Есбол далалық орманы мекемесі болып бөлініп шыққан. Содан бері 70 жылдай уақыт өтті. Әр жылдары атауы өзгерген мекеменің ғимараты ескі әрі тар болған. Осы мәселені шешу мақсатында былтыр нысанның арнайы жобалық сметалық құжаттамасы жасақталып, жаңа ғимарат салынған. Қазіргі кезеңде мекемеде 40 адам жұмыс істеп жатыр. Мекеменің қарауында 17637 орман қоры жері бар. Бүгінгі күні біздер облыстық бюджеттен 107 миллион қаржы бөлініп, біздің қызметтік базамыз салынды. Ол базаның ішінде өрт сөндіру станциясы бар, өзіміздің қызметтік ғимаратымыз бар және техникаларды сақтайтын 6 бөліктен тұратын гараж бөлігі бар. Мекеме қызметкерлері де өздерінің жауапкершілігін арттыру мақсатында қызмет ұдайы білімін көтеріп отырады. Соңғы 5 жылда біздің мекеме өз тарапынан орман өртін жіберген жоқ. Біздерге қажетті құрал сайман мініс көліктерін жылма-жыл артып жаңартылып келеді. Енді келер жылдан бастап орман шаруашылығы қызметкерлерінің жалақысын 25%-ға өсіру жоспарланған. Эльвира Рахымжан, Тілек Қабылғұмаров, жаңалықтар қызметі, Индер ауданынан.